Еуропа одағының экономика және қаржы министрлерінің кеңесі бірыңғай банктік бақылау механизмін құру туралы заң қабылдады. Люксембургтегі отырыста мақұлданған бұл шешім Еуропалық банк одағын құру процесіндегі маңызды қадам. Бірыңғай банктік бақылау механизмі тиісті заң жоба күшіне енгеннен кейін 12 айдан соң, яғни 2014 жылы қараша айынан бастап жұмысқа кіріседі. Жаңа құрылымның міндеті Еуропалық банктердің қызметін қадағалау және олардың банкротқа ұшырауына жол бермеу.